қорейлік шем мейірімді алланың атымен бастаймын. Ордаға ұл қыдыр әлі келді, қамшысымен ордан аластады. Болдым толдым деп арқан кенге салып жүргенде өзімді өзім танымай қалдым. Құдайдың күштілігін сонда сезіп білдім. Адамның басы алланың добы дегенде сонда барып түсінгендей болдым. Күш қуатымды жинап бес атамның құзырына толықтай өзімді бердім. Таныстарым мен тани алмай қалды. Әттең ұлық алла қазаққа өңмен түсінде де көре алмайтын бақты дарытып еді. Ібілістің торына топ ете түсіп, ол бақтан айырылып қалдық. Дүния мен мақтан араласқан соң біттім дей бер. Көзіңді шел басып, кеудең көтеріліп кетеді. Мен өзім кінәлімін, солқылдақтық таныттым. Айналама сеніп қалдым. Ең үлкен жақсылық сол, біз кетсек те ақ жолдай бар. Бізден кеткен қателіктен сабақ алуда. Рас, қатал. Құдай мен өзінен басқа ешкімге сенбейді. Атал жолға өзін де, өзге қымбатын да құрбан еткен. Бірақ соңғы дем таусылғанша өзін осы жолға бағыштап қойды. Ұстанымы берік, мықты. Халық үшін қателесуге қақсы да жоқ. Қорлау мен зорлыққа халық үшін белін бекем буып көніп отыр. Ешкім де оның ойы мен мақсат мүддесін жаулап ала алмайды. Әттең менің ұстазым болмай қалды. Сенің тәрбие алатын ұстазың тұрғанда саған адасы жоқ деп кетті ақыл қыдырәлі. Бірақ атпен бастаймын. Қонаев мәзірі тұр. Ескі жолдың қақпаны қайта құрылар. Қоян қолтық араластан қуаттар көбейер. Пікір таласпен, сөз қудалаумен жамандық шақырар. Әркім боқтың қабы, шіріген сөзден қуат көбеймес. Тығырыққа тірелгенде сенім мен ниет ақылмен шығар. Сәуірдің 27-сі кешкі зікір. Ел биліктері бұдырап кетеді. Қасым Жомарт Тоқаевтың ашықтан ашық былықтары ашылады. 2003-2002 жылдары ашылмаған былықтардың мәліметтер шығады. Таулардың жылжуы. Астанада шығындар тұр. Ағаштың түр-түрлері өседі. Хикметтері болады. Шетелдер елдерінде насихаттаушылар көбейеді. Саябақтар ашылады. Астанада зардап шегушілер болады. Қытай халқы тексереді. Алдағы уақытта сот прокурорлардан естен танушылар анықталады деген ақпарат келді. Армысыздар, бүгінгі зікір ақпаратта келген көрініс Ніл өзенінің тартылған жерінде оның астынан перғауын ескерткіші ма, табыты ма табылады екен. Ол алтын түсті болды. Келесі бір жерді көрсетті. Кішкентай жыландар көбейіп жатқан көрініс болды. Келесі ақпаратта өзбекше ме, қазақша ма оюлармен шапан тақиясымен киіп алған әйел бір мекеме ішінде барын салып бір нәрсе айтып түсіндіріп жатыр екен. Бұл кім дегенде көріпкел әйел деген сөз келді. Келесі ақпаратта орыс елі су жағасында биік мұнара секілді үй бар екен. Бірде ол кішкентай үй болып суға ағып кетіп бара жатты. Соған қарағанда су тасқынының тағы бір лебі келеді деген ұғым келді. Келесі ақпаратта Райым деген әншінің алдында сынағы бар деген сөз келді. Армысыздар, қазақ елі. Жетеленуші Дайырбек Құран оқыған кезде тег ағашы көрінді. Ол тег ағашы алыстау жерде болды, бірақ оның діңі өте жуан екен. Бұдан ұққаным, Дайырбектің арғы ата тектері әр уақыты мықты кісілер екенін түсіндім. Одан кейін Жасұлан Сұңқар зікір оқылған кезде оның әрбір жасап жатқан амалы бір матаға жазылып жатқандай болды. Сөйтсем, ол мата емес, тер екен. Әрбір жасап жатқан амалы терге жазылып жатқанын ұқтым. Одан кейін алдына үш баспалдақ тұрды. И перде. Ол перде жаңағы баталарда айтылады ғой. Мен әр уақыт сен пенде арамызда бір перде дегендей, жаңағы ол сұңқар болғандықтан жаңағы пердені көрсетіп тұрды. Енді бұл сұңқарға батаға тұру керек, не қолына қамшы алу керек. Осы жасылан сұңқарға соны көрсетіп өтті. Ақ бақсылықты
игеру керектігін көрсетті, алға қарай ұмтылып, алдында тұрған баспалдаққа қарай өрлеу керек екендігін көрсетіп өтті. Одан кейін Қалкен оқыған зікірде екі есік көрінді. Ол есік Қалкен отырған жерде үлкен болды, Жасұланның алдында сәл кішілеу болды. Екі есіктің де сыртынан матамен қапталған екен. Бірақ жаңағы есіктің тұтқасы көрінбейді. Мата өзі алтын түстес болды. Бұдан ұққаным, екеуіне де алдыға қарай ұмтылып, тылсымның ұмтылса алдыға қарай тылсымның есіктері ашылатындығын көрсетіп өтті. Бір аланың атымен бастаймын. Түктібай атаның қолдауымен. Тау-тастар арасында бір үлкен кең ағаш өсіп жатыр. Жайнақ ауылында үлкен креслода Амантайға қолын екі жаққа жайып, бастық сияқты шалқайып отыр. Бір ауру америкалық жасөспірім қыз жерде отыр, қолында найза ұстап отыр. Сосын бір кезде найзаға сүйеніп орнынан тұрғанда, ол сап-сау ры деңгейлі индейец әйелге айналды. Су тасқындықтан мал құрып кетіп бара жатқанын көрсетті. Он келді. Апаттың алдын алып құрбан шалмаған адамдардың көп малы өліп тұрған кезде осылай өте қатты қиналып кетеді екен. Ақпарат алған Динара Техаштатының Эльпасу қаласынан. Бисмиллахир рахманир рахим 27-ші. Сәуір таңғы зікірден алынған ақпараттан мен көріністер. Түйе үстіне кетіп бара жатқан бала көрінді, басында тымағы болды, ол қатты тоңып бір сүйіп отырды. Одан кейінгі көріністе өсіп тұрған жауқаз үңгір көрінді. Одан кейінгі көріністе ер адамның қарулы қолы домалақ шеңбердің ішінде бір қазықты нығарлап жатты. Зікірге Арыстан баба Оққас батыр аталар қолдауын салды. Сүйінбай ата ортасында тұрған ойылы түскегіз көрінді. Және мөлдір сұныш бұрыш ауада қалықтап тұрды. Тік бұрышты шбұрыштың шеттерін пласталинмен жиектеп қойыпты. Қарасай Арынтай батырлар күзетте, сендерің әрбір қадамың санаулы, бекерлікте шапқылама, бос әуре. Ал әруағың мен сен бүтін адам екеніңді білсең, дүние кең. Құдайдан сұраған кешірші деген үніңмен талай басқан боғыңды. Жаман ісің тартылып, мінезің түзерсің. Шалалығыңды, балалығыңды тастарсың. Дан артық қайдан табасың? Ата-бабаңның басында басыңнан қадірін келдіріп, алға шығарар батамен көгеріп бөктерсің. Бір алла деп бастайын сөздің басын. Бүгінгі көріністе таң намазында көргендерім, Арыстан баб ордасындағы Раушан аққу қына сары апесінді қабығынан тазалап маған ұсынды. Шын ниетіммен деген үн келді, сары қарын бәйбішелікті меңгеру керек деп түсіндім. Бес саны осымен екінші рет көріністе түсті. Абай атамыздың бес қуаттың бәрі де өнерге салар бар күшін. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз деген сөз дер келді. Рухымызды сіңіріп, нәсілдік ұрғымызды жетілдіру үшін тәңірлік бес қуатты меңгеруіміз керек. Адамзатқа, ұлтына, үмметтік ерекшелігіне сай берілген жол жобасы. Осы бес қуатты меңгеріп, және көрінетін, көрінбейтін жаратылыс нәрселерді ақылға басқартып, сабыр атты қуатқа түрлендіруіміз керек. Бес саны мал қуаты қызылмен байланысты. Сөз бен іс қатар жүріп, қол өнерін меңгеруіміз керек. Бес есектік жүк адамзатқа, өнерге, нәпсіге берілген қуаттар саны. Алтыншы несібе. Бесті беріп алтыны аласың. Алтыны зираттау мен ойпатты жерлерден іздейді. Осының бәрін аталарымыз дін ғылымын зерттеп айтып кеткен. Тақуалы ер мен әйелдер жетеленіп ата жолға дайындалып жатыр. Саналары ашылып, ізденуде. Көп жастар YouTube-ты тыңдап жатқандар баршылық. Қағидадан көбі қорқып жүр. Тамақ, киім, нәпсілерін жеңілмей жүргендер көп. Көп аруақтар қыспағында ақ тілпектің алдына барып жүргендер де көп. Отаға
ота жасатып, бір мүшелерін айырылып, қалғандар да бар. Алланың 12 мүшені осы бізге аманат қып бергенін тастап кетіп жатқандар көп. Тотасыз тазарануға болады деп кетті. Ордаға Қабанбай ата келді, найзасымен ордан аластады. Екі жақтан екі алпауыт көршің бар, қимылыңды бағып отыр, әттең шамасы келмей отыр. Келсе болды, екі шайына бір жұтуға ниеті бар. Естеріңде болсын, сендерді Құдай қорғап тұр. Жаратушы өзінің оң қолы аруақтарын жібермегенде ендігі күнің не болар, бір Аллаға ғана аян. Шекараны қорғап тұрған әскер аруақтар бар. Әйтпегенде сенің жеріңмен жер асты байлық көкелерін теспейді дейсіңдер ме? Алла тағаланың оңдап аруақтың қолдағанын түсініп жатқандар некен саяқ. Атал жол аруақтармен бірігіп жұмыс жасап жатыр. Нәтижесі орасан, бірақ олардың шырылдап жүріп, қазақтың қамын жасап жатқандарын сол ел билікпен қалың қазақ әлі толық түсінбей отыр. Керісінше қолтықтан демеудің орнына жоқ қылып жіберуге жанталасуда. Бірақ Аллаң сынап, аруақ қолдап тұрса, арам пиғылдылар не істей қойсын? Тасада тұр тас лақтырған намаз, әлақ екінің бірі аруақ деп ұрандап өмір сүретін болады. Тек сол күнге желкен қиылмай аман жетудің қамын жаса, сен де үлесіңді қос. Енді басқа жолың жоқ, аруақтар көтерілді, көтерген Алла тағаланың өзі деп кетті Қабанбай батыр. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атынан бастаймын. Аспаннан әп-әп-әп молынан нұр түсіп тұрды. Жан жағын бәрін тазартып, әп-әп-әп тұрды. Бір кезде сол нұр төрт түске бөлінді. Күлгін түске, ақшыл түске, сары түске, әппақ түске төрт түсті боп аспаннан түсіп тұрды. Бір кезде ол нұр жаңбырға айналды. Жаңбыр жауып тұрған боп көрінді. Жаңбырдың біреуі үшбұрыштылау, біреуі иірелектеу, біреуі тіке жаңбыр. Сол төртеуі төрт түрліге бөлініп жауып тұрды, құйып жаңбыр жауып құйып тұрды. Бір кезде жаңбыр тоқтағанда сандық әкелді. Сандықтың бет ашылды. Бетінде бүктелген шапанау дедім, жұқалау. Сол тұр екен, бір кезде оны алғаннан кейін астынан алғаш хан әлекпе деп ойлаймын, жарықта түсіргіш. Кейін ол қасиеттеден кейін мөр шығар деп ойладым. Ұзынша қолға ұстайтыны бар екен. Астында, оның астында терімен қапталған кітапша сияқты зат тұрды. Оның астында тағы біраз нәрсе тұрды. Ал сандықшаның соңғы тұсында түк бірінде жарқ беріп, жарқ-жарқ етіп көрініп тұрды. Жүзік сияқты. Жүзік бінен жаңағы мөрді қасиетті жаңа дәлел болатын айғақ деп көрсетті. Бұл кімнің мұрасы, кімнен келген мұра дегім Шыңғысхан деп айтты. Түркіш күйін көңіл ашар, түркіш күйін тыңдаңдар деді. Ол көңіл ашар күй екен. Мұсаға алейхиссалам келді. Көрініс болды. Бір шалашты көрсетіп тұр. Өзбектің шапаны сияқты қызыл мен үстік қызыл менен ақ пенен аралас материалдан шалаштың үсті жабылып тұр. Есігі тұрда, есігі ашық көрініп тұр, іші бірақ қап-қара. Сірінке қорап сияқты қорап көрінді. Үстінде ақ самауыр. Ішер асқа бір қарауды ұмытпаңдар деді. Биылғы жылы астық салатын шаруа қауымына өнім алынатын өнім астықтың сапасына өте тығыз байланысты. Абай болсын, естен шығармасын деп ескертті. Көрініс болды. Кейінген 16-17 жасар қыз балалардың киім үлгісі деп түсіндім, көрсетті. Жұқа материалдан жаңдай көйлек, желбір көйлек. Неден дізеден төменірек, бір қарыстай ма төменірек мөлшерде және аяқ жағында сол материалдан жасалынған не бар, іш киім бар. Сонан кейін басында тақия. Тақияның үш түрін көрсетті. Төбесінде
үкісі бар, аппақ үкісі бар, көкшіл материалдан екен, шетінде ою, кәдімгі қыздардың тақия сияқты тақия. Екінші тақияның шеті бір жағына, француздар не сияқты, бір жағына көтеріңкі. Үшінші тақияның алды бигірек күмбез сияқтысы бар. Шүкірлеу дегенімді. Осы үш түрлі енді дизайндарға мынау беріп жатқан несі ғой демей. Мен сосы мынандай сөз үн келді құлаққа. Отандық өнім әрқашан сұранысқа ие болады деді. Егер осындай болатын болса, тігілсе, тігіншілер үшін өте өнімді жыл болады деп ескертіп кетті. Сосын ақ газель көрінді. Бірақ есігі жабық тұрды. Келесі көріністі. Енді бұл керуен деп түсіндім, әлі жол түспей тұрған болу керек деген деп іштей топшыладым. Астана толысу кезеңінде елге тыныштық керек. Үкімет тарайды деді. Қайдан екенін білмеймін, үкімет тарайтын кезең бар екен. Ел қажетін өтейтін азаматтар сұрыпталуда деді. Сонан кейін жас қыздарға тыйым керек деді. Ата-ана тарапынан, қауым тарапынан, қоғам тарапынан қыздарға тыйым керек деді. Яғни қазақи ұлттық дәрежеге келтіру үшін қыздар бейберекет қалай осылай жүрмеу керек деп түсіндім. Қызыл жұққа көйлек, басына қызыл сәнді бас киім киген Гауһар Әлімбекованы көрсетті. Бас киімінде қызылға боялған аңның құйрықтары әр жерден көрініп тұрды. Одан кейінгі көріністе Омар Жәлелді көрсетті. Шаштар түсіп, басының әр жері тақырланып, әппоқ болып қалыпты. Одан кейін көріністе Дияс Құзайыр көрінді. Беттері қатты семіріп кеткен екі бүйректен қысылып тұрғаны байқалады. Қазақылықты ұстанып, салмағын азайтып, тақуалыққа бет бұрса, Абай атаның қолдауына ие болады деген үн келді. Таңды кірі Жамбыл ата, жығылған бой тасыма, арсыздықты қасыма, амандыққа сәлем жол, қалам алып арында, мұңға батып ақыл қартайма, толмай жасынан жасқанба, қайықтың ескіге құсап қайрылма, шамандармен бір толқынына шалғанба, арманда өтірікті балама, біреуге жақсы көрініп шаттанба, арқам бар деп қасетінді сатып наңғылма, одан алған нәсіпті болмас саған ақ жолда, көрінгенге тәпсірін сарылама, сары нұр жүректен шатылма, екі жүзімен дос болып сатылма, құбылып ойды тайдырма, ақ сөзді қаралап ақталма, қолдығыңды асырып матылма, қандай ұрғасыңды түсірсен соған соңында, көрерсін талайлы шатырман, Құдай жазған деп құтылуға. Таң зікірі. Құдай заңын аттап өткендерге дүниелік заңының қорғауы көмектеспес. Дүниесінің тозаққа айналуы. Қара бітпес туннель көрінді. Қайғылы оқиға мен қара жамылғандар қаралық ықпалымен жасалуда. Қазақ жеріне Құдай лағынеті түсуде. Бесіндегі ақпарат. Бірінші еркіндік оқыған кезде шөптерді көрсетті, қына деді, ақ селеу шөп деді. Сосын көп аталардың бастары көтеріліп жатыр екен. Оның ішінде Асанғай ата оның кісіні қолдайды екен. Сосын Қорасанатын кім Дайрабек. Дайрабекте үстін бәрі сауыт киген үлкен көрінді, адам көрінді, батыр адам екен. Үстін бәрі темір сауыт. Сосын кімнің алдына келді, Дайрабектің алдына бір қара торы жылқына келді. Ол жылқының шылбыры жерде жатыр екен де. Соған жаңағыдай ол да немен киінген, сауыт киген Дайрабек қарық мінді жылқыға. Содан кейін көп қара қой көрдім. Көп қара қойдың ішінде жүрген андай не деуші еді, каракөл сондай қара қой. Соның ішінде ол бір несі маңдайы ақ қойды таңдады. Келесі адамда жасланды көрдім. Жаслан бір ашық жерде алаң қайда шөп шауып жүрген орақпен. Жаз шөп бітік шыққан. Шөптің арасынан кішкене нелердің ұясы көрінді. Ол үйріктің ұясы екен, шоттың үйрік. Содан оның Жасланның баласы Әли Нұр мен Әлішер келіп екеуі жұмыртқа жинады. Жұмыртқа бір-бірден болды. Әриеті бір-бір жұмыртқадан болды. Балалар келіп жинады. Сосын жаңағы шөптің шет жағында
әдемнан не дастархан жайып жатыр екен, нан қойды, нанмен бірге 3 литрлікте айран болды. 3 литрлікте айран болды. Сосын қасында бір кішкентай қыз кесте тігіп отырды. Ең соңында қалкен зікір оқыған кезде жаппай бәріне ем жүрді. Арыстан баба деп бәрін бастарына ашты да, адамдар отырған адамдардың бастарына ашып, нервтарын шұқып-шұқып, жаңағы бірдеңелерді алып тастап жатты басымызды. Сондай бір керемет ем жүрді. Содан кейін адамдардың жаңағыдай бойындағы тромб солардың бәрін шығарып жатыр екен. Адамдардың өздері беттерін нұрланып, содан кейін жақсы кейіпте көрінді. Ата бабаң сөйлемесе жоқ болғаның, Құдайдан жалына сұра, менің тегімді танытшы деп сұрай білмесең, бос кеудесін. Оны толтыруға тырысқандарды қара. Ата тегінің басын көтеріп, төзім, шыдам, сабыр мен сая баққа да жетер. Несі жаман, жаның жайта бар, өнерге бас қойсаң, бармағың, қолың сөйлегенде қылғындай қылық бүрден өтерсің. Ой, өрнек көрсетті, төрт бұрыш тұмар. Оның ішінде қошқар мүйіз салынған, мүйіздің оюын көрсетті. Ішінде жасыл, сары, көк, қызыл түспен әшекеленген тіктубай ата белгісімен ақпарат келді. Көз тілден қорған салды. Осындай тұмар әрбір шаңырақта ордада болу керек деп келді. Сосын табиғаттың жаңарып атқан көрсетті. Құстар сәжде істеп атыр, жануарлар, жәндіктердің сәжде істегендерін көрсетті. Адамдардың көбі сәжде не екенін білмейді. Су, от, жер сілкіну. Бұл бәрі Алладан келген ескерту деп түсіну керек. Көбі оны түсінбейді, түсінсе де ұмытып кетеді. Ордаға балуан шолақ келді, домбырасымен ордан аластады. Халықтың айқындалатын бір белгісі оның мәдениеті, ән күйі, әдебиеті мен өнері. Осылар болмаса халық деген аты әйгілі болмайды. Өзбек өзінің биімен, қазақ әнші күйімен, орыстар да өзінің қысқа қайырымды әнімен әйгілі болды. Әбіліс ширк деп қанша жерде мәзғап арқылы шектеу қойса да өнер жұтамайды. Керісінше жаңа таланттар мен дарындылар қашанда бой көрсетіп тұрады. Бір тойдың қызық үшін емес, халық қазынасына үлес қосатын нағыз өнерпаздар бой көрсетеді. Оларды өсіретін де халық. Құдайдың берген сол өнерін дамыта отырып, қазақ халқының рухани байлығына үлес қосады. Шын талантты халық өзі сүйіп, бағасын өзі береді. Қайтыс болып кеткен кейбір тұлғалардың басы көтерілмей жатыр. Оларға ұрпақтары хатым шығартып, басын көтеру керек. Жәнібек Кәрменов Құран дәм етуде, ұрпақ аталы жол арқылы хатым шығарту керек. Талай боздақтар боздап тұр. Өнер өте үлкен күш, қарумен жағаласып таласа алатын құдіреті бар. Сондықтан анық өнерді бақылай отырып, оның жағдайы жасалу керек. Өнер адамы ащы судан аулақ болып, үнемі дәретпен жүрсе ғана өнердің киесіне ұшырамайды деп кетті балуан Чолақ.